Сәлем баршаңызға, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай өте тойымды, дәмді скумбрия қосылған салат дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Алдымен біз осындай скумбриямызды алып, жан-жақтағы шеттерін де қарайған жерінен артық жерін кесіп тастайтын боламыз. Және де осылай ортасынан бөліп, қабықтарын, тікендердің барлығын алып тастап, тек қана таза етін алып алатын боламыз. Барлығын жақсылап кесіп алып аламыз. Осылай барлығын кесіп алғаннан кейін уақыттап турап шығатын боламыз. Барлығын. Осылай әдемілеп барлығын осылай төртбұрыштап турап шығамыз. Ендігі осы скумбриямызды дайындап алдым. Енді осылай картофелімізді теркіден өткізіп, дайындап алып, салқын суға салып, ағарғанша, суымыз ағарғанша жуып алу қажет. Сосын осылай қағаз сүргіге кептіреміз. Барлығын суымыз толықтай сорыққанша кептіріп аламыз. Және де қызып тұрған майымызға осы картофелімізді толықтай қуырып алатын боламыз қызарғанша. Барлығын осылай асықпай қуырып аламыз. Осы қуырған картофелімізді қағаз сүргіге майын сорықтырып алатын боламыз барлығын. Ендігі осы салатымыздың ортасына біз майонезбен бірге осындай паштетті қолданатын боламын мен. Паштетті езіңкіреп, осы үстіне майонезімізді салып, араластырып, біз ортасына майонез ретінде қолданатын боламыз. Сіз мұнда паштет болмаса, шпрот қолдансаңыздар болады. Шпротты блендермен езіп алып, осы майонезбен араластырып, ортасына жақсаңыздар, өте дәмді болады. Өзіңіздің қалауыңызша қаласаңыздар болады. Мұнда менде осы скумбрия. Ендігі мен осы кольцоға жинайтын боламын. Кольцоны қойып, скумбриямызды реттеп, тегістеп, үстіне осы банағы жасап алған паштетпен майонезімізді араласқан барлығын екі қасықтап салып, жағып, барлығын айналдыра жағып аламыз. Және де осылай пісіріп алған менде картоп, сәбіз және жұмыртқамызды осылай теркіден өткізетін боламыз. Алдымен осылай картофелімізді өткізіп аламыз барлығын. Үстіне шым-шым тұз салып, және де осы майонезімізді барлығын жағып шығамыз айналдыра. Ендігі сәбізімізді өткіземіз. Осылай рет-ретімен қатарынан осылай салып шығамыз барлығын. Енді соңғысы бізде мұнда жұмыртқамызды өткізіп, бетінен толықтай жабық салатымызды жауып шығатын боламыз. Енді осы кальциумымызды жайлап алып, банағы дайындап қуырып алған картофелімізді айналдыра осылай салатымызды жауып шығатын боламыз. Өте тез, оңай, өте дәмді, тойымды салат. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Дәмі ерекше. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Рима. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға да ас болсын. Келесі видеода кездескенше.